Саламатсыздар ма студенттер. Қазақстанның ежелгі тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы шақ тайпалар деп аталады. Бүгінгі сабақта біздер мынадай мәселелерге мән беретін боламыз. Яғни сақтар туралы деректерге тоқталамыз. Қандай деректер бар? Одан кейін сақтардың саяси тарихы, одан кейін сақтардың мынау мемлекеттік қоғамдық құрылысы туралы қарастырамыз. Және сақтардың шаруашылығы деген мәселеге де тоқталатын боламыз. Сіне дәріс сұрақтары алдарыңызда беріліп тұр, кезекті пікірлерін өткізіп алыңыздар. Сақ тайпалары туралы жазбаша деректер, мінекей жаңа айтып отырмын ғой. Мінекей енді мынау бірінші сұрақ бойынша айтатын болсақ, жалпы сақтар туралы біз өткендегі мынау ерте темір дәуіріндегі тайпалардың қалыптасуының алғышарттары, одан кейін жалпы өте темір дәуіріндегі тайпалардың орналасуы туралы деген мәселелерге тоқталған болатынбыз. Сонда сақтарға да қатысты жалпылама айтылды. Енді осы сақтар туралы деректерге шолу жасасақ, ең бірінші әрине біздер бірінші мынау территориясын айтып кетейік. Яғни біздің заманымыздан бұрынғы бірінші мыңжылдықта солтүстік үндістанды, ауғанстанды, Орта Азияны, Қазақстанды оңтүстігін қалқан демейтін аймақта осы сақ деп аталатын үлкен тайпалар өмір сүрді. Яғни сақ атауы мына жерде қазір картаны ұсынамын сіздерге. Форматтар, алгебралар, алимасқалар, исидондар, массагеттер, тиграхауда, парадария. Бірнеше сақ тайпалары болды. Сақ деген атау мына жерде бір тайпаларға да бір жерде мекендеген тиграхауда сақтар дейді. Немесе барлық сақ тайпаларына да қолданылуда. Осындай ұғым біз өткенде де айттық, сабраматтарға да кездеседі. Иә, сабраматтардың өз ішінде бірнеше тайпалық бірлестікке бөлінеді, ішінде өз ішінде, бірақ жалпы сол сабраматтар деп аталды. Сол сияқты бүтіндей бүкіл сақ тайпаларына да қатысты осы ұғым қолданылуда. Деректерді негізінен біз сақтар деректері туралы айтқан кезде үшке бөлеміз. Ең бірінші ахемениттік, ең бірінші ахемениттік жазбалар дейді, ең көнесі. Одан кейін ахемениттік жазбалардың өзін үшке бөлген. Яғни осы дерек ахемениттік, яғни ирандық әулет қой, енді ахемениттік солардың жаңағы сақтарға қатысты деректердің өзінде сол сақтар туралы үш топқа бөліп көрсетеді ғой. Хаумаварга сақтары дейді, тиграхауда сақтары дейді, Парадария сақтар деп аты. Енді бұл жерде жаңа хаома сусын дайындайтын сақтар деп бөлгені түсінікті. Тиграхауда сақтар деп отқан шошақ бөріп кетін сақтар және теңіздің арғы жағындағы сақтар деп бөлген болады. Енді бұл ахемениттік сына жазбалар, иә. Енді бұдан басқа көбіне көп ең бірінші кездескені бұл бізде мынау гректердің деректері дейміз. Грек Ксенофон, Толомей деректері, Рабон, грек авторлары. Яғни осы деректерде осылардың жаңа сақтар орналасуы туралы көбіне айтады. Мысалы қазір енді мен жаңа айтып отырмын, мұны ахемениттік жазбаларына тоқталып қой. Мен сіздерге қазір сол деректерді үзінділерді көрсете отырып сипаттағым келіп отыр. Мысалға жаңағы Геродоттың өзін алайық. Геродот өзінің тоғыз бөлімнен дейді, немесе оны кейде тоғыз кітапта атайды. Егер тоғыз бөлімнен тұратын кітаптың сол төртінші бөлімі тарих деген еңбегінің осы сақтар іспеттер туралы айтады, арнаған сақтарға арналған есидондар, массагеттер туралы баяндайды. Геродоттың өзін Цицероның өзі тарихтың атасы деп бағалап кеткен болатын. Бұл еңбекте мына парсы патшасы Дарийдің жорықтары суреттеледі. Одан кейін міне сіздердің алдарыңызға мен өзімді беріп отырмын. Екі мына дәрісті қарай отырып қарап алыңыздар. Семинар барысында айтамын. Төртінші кітабы Геродоттың Неопамена деп аталады да, сонда мынандай үзінділер бар екен. 21-ші бағанда былай деп тұр да, 21-ші бөлім дейміз немесе. Танайс өзенінің ар жағында дейді, сабраматтар мекендейді деп көрсетіп отыр. Енді мынау кітапты балалар орысша аударған, интернетте текст мәтіні орысша.
Міне, савраматтардың орналасуын көрсетіп отыр мына жерде. Мына дей. Мұны семинарда тағы да қарайсыз. Одан кейін олардың орналасуы арқылы қай жерде, қазіргі мына біздің батыс Қазақстан бетін маңын екенін аңғарамыз. Савраматтардың біз қазір солай қарастырамыз ғой сонда. Е, тақырыбын бекіту. Олардың салт-дәстүрін айтып отыр, шаруашылығын айтып отыр. Аң шаруашылығымен айналысып деп кетіріп отыр мүмкін. Одан кейін Исидондар туралы тағы да бір қызықты мәліметтер бар. Исидондар туралы айтады, оларда дейді, егер әдет ғұрпы туралы баяндайды. Бір адам өлетін болса, қартайып жасына жетіп өлген адамның дейді, жаңағы терісін сыпырып, оны малдың сүйектерімен қоса қазанға қайнатады және үлкен бір не жасайды дейді. Той сияқты қылып жасайды және оның барлығы жейді сол тамақты және жаңағы адамның бас сүйегін сыпырып терісін сыпырып алып оны алтынмен жалатып өздерінің мынау табынатын қасиетті табынатын ол жаңағы бір қасиетті дүние ретінде сақтайды дейді және соған міне бұл шараны оның баласы жасайды содан кейін оны белгілі бір жерге қойып жыл сайын оған келіп жаңағы нәжат жасайды. Яғни бұл жерде өз жасына жетіп өлген адам деп айтады да. Бұл енді бұл жерде балалар ертеде деп жаңағы адамдардың етін жеп жеген болуы мүмкін деген сияқты екінші пікір де бар. Мүмкін емес деу де мүмкін. Ал бірақ ол ерте заманда оның бәрі де болуы мүмкін. Себебі оны білесіздер, көп жерлерде көп мәліметтерді білесіздер ғой. Мысалға қожайыны өлсе оның құлдарында құрбандыққа шалды. Неше мысалы 9-ға дейін кейбір жерде әрелер өзінің салтына қарай қанша құлы бар сол құлдарды да құрбандыққа шалып өлтірді. Бұл кезде ол адамның өмірі түк емес былай қарап отқанда. Сол сияқты мұндай қасиет мұндай жағдай болуы әбден мүмкін. Енді жаңағы жартылай аңыз сияқты кейде әңгімелерде кездеседі. Сондықтан ол мүмкін емес деген сияқты жаңағы пікір туғандар айтамын ғой. Енді келесі Исидондар туралы айта келіп Исидондардан жоғарыға қарай мекендеген мына аримасклар туралы айтады. Аримасклар айтады бір көзді алтындарды қорыған арималар мекен етеді дейді. Яғни арима деген сөз скифтерде бір көз, жалғыз көз дегенді білдіреді. Жалғыз көз. Яғни енді гректің аңыздарында сіздерге белгілі да циклопты білеміз мысалға жалғыз көз дейді. Сол сияқты сол жалғыз көзді арималар мынау жаңағы Исидондан жоғары қарай бұл айтқан жері қазіргі мынау шығыс Қазақстан аримасылар мекендеген жер. Ол жерде шынымен ақ кенді Алтай дейміз иә алтын көп ол маңда болған. Сондықтан сол алтынды қорыған арималар өмір сүрді алтындар өте көп болды деп баяндайды. Міне бұл сияқты көптеген деректері бар Геродоттың осыны ертең айтып отырмын ғой жаңағы семинар залында тағы да талдайтын боласыз. Сосын жаңағы мен өткенде естерімде болса Бейхюстен жазбасын айтып кеттім да жаңағы үшке бөліп кеттік қой сол жазбаларда мысалы бұл Даридың қалдырып кеткен жазбасы Бейхюстен жазбасы Керманшах ортасына орналасқан Бейхюстен деген оны білесіздер иә тау бар Иран жерінде сол соның жартас Керманшах деген жартаста жазып қалдырып кеткен Даридың жазбалары бұл жазба жазба жалпы үшке бөледі оны 19-шы ғасырдың басында офицер еуропалық офицерлер экспедиция кезінде тауып оны зерттеп әлемге паш еткізді таратты сонда мынау жаңағы жазбаны үшке бөліп отыр Елан жазуында дейді ескі, Акад жазуында және ескі көне парсы тілінде жазылған дейді. Бір жартаста үш жазба бар, бірақ үш тілде жазылған дейді. Деп дәлелді. Енді оның біреуінде Даридың өсектері, одан кейін екінші ол Даридың басып алған жерлерге жорықтары туралы айтады. Осындай жаңағы Дариге қатысты және оның өсектері үшінші. Сосын өзі туралы, Даридың өзі туралы.
şeyden işte yüzük kurallığını senin olur. Zaten zorlarına zor tutarı yüzük yüzüklere hop çıkıyor. Onlar jartas kını bugün de saktaulu. Buna o кезінде ежелгі өркениет ошағы болған парсылардың күні бүгінгіден сақтаған мұрасы кезеңі болған. Сол кезеңнің өзінде сол осы жаңа жорықтарын жасаған кезде тақтар туралы деректерді береді. Тақырметтік сына жазбаға дейін сол сына жазбада осы тақтар үшке бөліп көрсетті. Егер хауды бір жаңа шушақ көріп кетіндер, кемігін ара жағындағы сақтар деп Енді саяси тарихы мәселесіне келетін болса, сақтар біздің заманымызға дейін қараңыз, бірінші мыңжылдықта өмір сүріп отыр ғой. Бұл кезеңдегі болған ірі-ірі оқиғалардан қалыс қалған жоқ халықаралық жағдайдағы. Олардың сақтардың Кирмен соғысын білесіздер. Сақ патшайымы Томириспен соғысы, Томириспен оны жеңуі, жаңағы Кирдің басын қан толтырылған меске салып, бір кезінде қанға тоймай бердің ба, өлген кезде тоярсың деп қалған осылай жеңіспен аяқтаған соғысы туралы білесіздер иә. Одан кейін Македонскийдің жорығына қарсы соғыстары, Македонский біздің заманымызға дейінгі 33-27 жылдары соғдының астанасы Маракандыны басып алады. Сырдарияға қарай беттегеннен қарай. Ал осы кезде сыр өзені отырықшылар мен көшпенділер арасындағы шекара іспеттес есептелмеді. Бірақ сол сырдан әрмен қарай сақ македондықтарды өткізбей тақылды. Бұл сырдария оң жағында сақтардың жеңіледі деп оларды қырып жоямыз деген македондықтардың талабы сәтсіз аяқталады да кейін қайтуға тұрмайды. Одан кейін біздің заманымыздан бұрынғы 510 жаңа бұған дейін болған яғни 19-18 жылдардағы дарийдің жорықтары дарий әрине бірақ бұл соғыста жеңеді соғыс сақтарды оларды алым салық төлеуге міндеттейді содан кейін өз елдеріндегі соғыстарға қолданады сақтарды парс әскерінің құрамында болған сақтар мысыр мен грекиядағы соғыстарға қатысады фермопил соғысы маңындағы айқасқа көзге түсіп палатей жанындағы шайқастарда жау жүрек жаңағы еліктің үлгілерін көрсетеді сақтар одан кейін мына орталық орта азия елдерінің саяси тарихында да сақтардың рөлі болды партия мемлекетінің құлауына грек партия патшалығының талқандалуына және кушан империясының құрылуына атсалысты қоғамдық құрылысына тоқталатын болсақ енді сақтардың жаңағы сақ тайпаларының өзі қоғамдық құрылыс бойынша біз бірнеше бөлеміз ғой топқа біріншіден сақ жауынгерлері бірінші топ иә әлеуметтік құрам бойынша одан кейін айтамыз абызар дейміз одан кейін айтамыз қарапайым қауым мүшелері және олардың үш әлеуметтік топтың өзінің үш түрлі түсі болған деп ол да айтылады иә бұл әңгімеге сіздерге туралы деректер бар енді мына жерде жалпы бірлестігі сақ қоғамындағы жалпы әлеуметтік ұйымдасу қалай болды десек бірінші шағын туыс отбасылар тобы одан кейін көшпелі қауым қалыптасты одан кейін тайпалар тайпа болды одан кейін тайпалар одағы құрылды сақтар кезінде осы тайпалар одағы деп болған яғни бұлар мемлекет деңгейіне дейін жетті сол кезде көп деректерде көп әдебиеттерде сақ тайпалары сақ тайпалық бірлестігі деп айтылып келеді бірақ соңғы кезде отан тарих ғылымындағы көзқарас бойынша бұл сақтарда да өзінің мемлекеттік деңгейіне дейін жақындағы жеткен деп сақ патшасы бар еді иә билеушісі болған деп қарастырылады енді осы сақтардың жалпы археологиялық олжалары негізінде археологиялық жаңағы жерлеу орындары аршылды көптеген 20-ші ғасырдың ортасындағы мына есік қорғаннан табылған археологиялық олжалар алтын адам сақ өркениетінің ежелгі сақ өркениетінің жоғары дәрежеде болғандығын көрсетті алтынды кеңінен пайдаланғандығы металл сын кеңінен игеріп және оның мол болуы осы алтынның арқасында ол мемлекеттерін күшейтіп отырғандығы туралы мәліметтер кездеседі
Мәжеде жаңағы бұны ертең мәдениеті тақырыбында тағы да қарастырамыз. Жалпы мына жерден айтып отқан нәрсе, есі бұл патша қорғандарының табылуы мемлекеттің жоғары деңгейде болғандығы, патшалардың әлеуметтігі топ ретінде жоғары тұрғандығы, олардың бай патша қорғандарының ашылғандығын болғандығын дәлелдейді. Қол өнер кәсібіне келетін болсақ, үйдегі өндірістің үлкен мәні болды, яғни үй кәсіпшілігі дейміз немесе, иә киімдер, қару жарақтар, тұрғын үйлер, түрлі еңбек құралдар және бұның барлығы сол мал шаруашылығымен байланысты дамыды. Кенісімен руда шикізатын алғашқы өңдеу техникасы андрон дәуірімен салыстырғанда әрине едәуір жоғары дәрежеде болды, деңгейде болды. Олақ құйысы мен басқа металдарды өңдеу техникасында да біраз табыстарға жетті. Одан кейін тас қашау, сүйек ою, тері илеу, жіп иіру және тоқымашылық сияқты кәсіптерде басқа түрлері болды. Тақтардың өркениетіндегі енді мәдениетіндегі аңыз-тегін ерекше атап өтеміз. Барлық бұйымдарында осы аңның бейнесі бейнеленген суреттер, сюжеттер көп кездеседі. Оған дәлелдерінде мынау аңыздық сені үй қарақты түскен кесенелерін айтуға болады. Бұны біз енді мәдениетпен қатысты тағы да келесі сабақта қарастыратын боламыз. Осымен қысқаша осы балалар. Мынадай бекіту сұрақтар ұсынылып отыр. Сақ тайпалары көп қоныстанған орталықтардың бірі ретінде қай жерлерде қалуға болады? Сақ сөзінің мағынасын ашыңыз. Басы деректеріндегі еңістерді қалай атаған? Сақтардың қарттармен соғысы қай жылдары болды? Сақтарда шаруашылық қандай түрлері дамыды деген сұрақтар беріліп отыр. Оның ішінде мен айтпағанда мәселелер бар, оны өзбектерді қарап айтатын боласыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Осымен дәрісіміз аяқталды.